София апаның өзге замандастарына қарағанда жұмысы ерекше, жалақымен қоса көпшіліктен алғыс алады. Зейнеткердің міндеті дүкенге келушілерге шай құйып беру. Бір қызығы, София апаның жұмыс орнында қазақы киіз үйді еске түсіреді. Бұл әсіресе дүкенге сауда жасауға келген өзге ұлт өкілдері үшін экзотикалық көрініс. Кимешек киген кейуана буы будақтаған самауырына сүт қатқан қызыл күрең шайды құйып береді. Оған қоса жайылған дастархандағы ұлттық тағам бауырсақ, тары, ірімшік тәттілерін алдыңызға тосып әлекке түседі. Қазақтың қонақ жайлылығын насихаттау арқылы кәсіпорын өзін жарнамалаумен қатар жасы жеткен зейнеткерді жұмыспен қамтып, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі міндетін жүзеге асырып отыр. Во-первых, традиция – это привлечение клиентов. Салт-дәстүрді насихаттау арқылы клиентті тарту саясаты жүзеге асырылады. Бір жағынан өз халқының салтын білмейтіндердің бар екенін де жасырын емес, сол олқылықтың орнын толтырып, өзге ұлт өкілдерде осы апайдан әдет ғұрып үйреніп жатырмыз. Бір жағынан егде жасқа келгеніне қарамастан, бұл ұсынысымызды қабыл алғанына ризамыз. 72 жастағы София апа жұма сайын 3000 кесе шай құяды, бірақ шаршадым демейді, көмекшілер жанында. Біреуі қонақтардың қолына су құйып, енді біреуі самауырынды қайнатып әкеліп жатыр. Дастархан енді мына осы клиенттерге жайып қойған жұманың құрметіне дастархан, отырыңдар, шай ішіңдер деп кейбір білмегендерін шақырып алып, жаңа шай құям, отырып ішеді, бәрі де риза болып кетеді ішкендері. Жоқ, жоқ, қиын емес. Әзір шай құйып берем. Көмекші қыздар бар, бәрін әзірлеп қояды, алып келеді, жинайды бәрін. Бастапқыда дүкенге келушілерге бұл тосын болса, қазір тұрақты сатылаушылар София апайға сәлем бермей, дастарханнан ауыз тимей кетпейді. Риза болып батасын береді. Бағдәулет қонсын бастарыңа, жын шайтан жоламасын қастарыңа, қойныңда құраның болсын, бойныңда тұмарың болсын, оң жағыңа қарасаң алтыннан болсын жағаң, сол жағыңа қарасаң күмістен болсын тағаң, әр уақытта атамыз, қабыл болсын батамыз. Бірақ әмин. Мұндай бастаманы дүкен басшылығы 7 жыл бұрын көтерген. Жұма күні дүкенде қыз келіншектер бірі орамал, егде тартқандар кимешек пен қамзолын киіп жүреді. Ақпай Сұлтанмұратова, Жасан Жұбай, Тәулік.